24 KZT арнасында толық мәлімет бағдарламасы армысыздар. 2014-2015 жылдары Ресей 9 жаңа сүңгір қайығының құрылысын бастайды. Үстіміздегі жылдың өзінде Северодвинск қаласындағы Севмаш кеме құрылысы кәсіпорнында 955 баррель жобасының екі стратегиялық атом сүңгір қайығы қолға алынды. Олардың бірі 885 Ясен жобасының көп мақсаты атом сүңгір қайығы, екіншісі арнайы бағыттағы суасты кемесі. Ал келесі жылы тағы 2 баррель және 3 Ясен қайықтарының құрылысы басталады. Сонымен Ресейдің суасты флоты және оның болашағы қандай? Бұл жайында толық мәлімет бағдарламасынан білеміз. Бүгінгі таңда Ресейдің әртүрлі санаттағы 70 сүңгір қайығы бар. Олардың дені 44 субмарина, солтүстік флотының тағы 22-сі тынық мұхиты флотының құрамына кіреді. Балтық және Қара теңіз флоттарының құрамында 2-2-ден суасты қайықтары бар. Ресей әскери теңіз флотының құрамына кіретін Каспий флотында субмариналар жоқ. Ресейдің қорғаныс саласындағы сүңгір қайықтарының басым бөлігі Кеңес одағы кезінде жобаланып жасалған. Егер солтүстіктегі көршіміздің теңіз стратегиялық ядролық күштері туралы айтатын болсақ, олардың дені Калимар және Дельфин жобаларының үшінші буынның субмариналары. НАТО классификациялануы бойынша Дельта 3 және Дельта 4 негізі континентаралық баллистикалық зымырандарды таситында солар. Дегенмен флотта 4-ші буынның жаңа сүңгір қайықтары пайда бола бастады. Олар бұған дейін атап өтілгендей Барей және Ясен жобаларының субмариналары. Сонымен өткен жылдың қаңтар айында әскери теңіз флотының құрамына Барей жобасының Юрий Долгорукий атом сүңгір қайығы, ал желтоқсан айында сондай үлгідегі Александр Невский субмаринасы енді. Бұдан бөлек өткен жылдың соңғы айында флотқа Северодвинск атауын иеленген Ясен жобасының алғашқы қайығы тапсырылды. Флотқа барлығы Ясен жобасының 8 және Барей жобасының 8 суасты қайығы құрастырылып, пайдалануға берілді. Айтпақшы, Лада деп аталатын тағы бір жаңа жоба бар. Ол дизель отынымен жүретін субмариналарды алмастыру керек. Осы үлгідегі Санкт-Петербург атты жаңа сүңгір қайығы 2009 жылы сынақтан өткізуге алынған болатын. Бірақ күш қондырғының әлсіздігі салдарынан қайық қайта жетілдірілуге жіберілді. Жалпы 2020 жылға дейін флоттың әскери құрамында 24 субмарина енгізілуі тиіс. Ал 2030 жылға таман бүгінгі қолданыстағы барлық атом сүңгір қайықтары жоспарлы түрде алмастырылады. Бүгінгі таңда барлық жаңа субмариналарды екі орталық конструкторлық бюро дайындап жатыр. Олар Барей және Лада жобаларын жасап жатқан Рубин және Ясен жобасына жауап беретін Малахит бюролары. Атап өту керек, кеңес кезінде әскери және арнайы суасты қайықтарының жобасын жасаған Лазурит конструкторлық бюросы бар. Бірақ ол қазір азаматтық қолданыстағы өнімдерді шығаруға мамандандырылған. Рубин және Малахит орталық конструкторлық бюроларында 5-ші буындағы сүңгір қайықтарының жобасы болса керек, ал 6-ші буындағы субмариналардың жайы әзірге беймәлім. Ресей әскери теңіз флотының бас қолбасшысы Виктор Чирков мәлімдегендей, 2031 жылдан 2050 жылға дейін жүйеленген суасты платформалардың базасында суасты кемелері жаңа буынның басты және сериялық құрылысын іске қосу қарастырылып отыр. Мұны былайша түсіну керек, көп мақсатты сүңгір қайықты стратегиялық мақсаттағы қайыққа айналдыра алатын модульдік үлгідегі әскери платформа құрылады. Ол үшін небәрі тиісті модульді субмаринаның қаңқасына кигізу керек. Жаңа суасты қайықтары жаңа зымырандармен қаруланыуды қажет етеді. Сондықтан олар булава баллистикалық зымырандар негізінде өңделетін шығар. Бұл жоба қолға алынғалы 46 зымыран жасалыпты, ал сынақтар 2004 жылы басталған. 19 булава зымыраны суасты зымыран тасығышынан ұшырылды, алайда 7 ұшырылым сәтсіздікпен аяқталды. Булаваның тағы да сәтсіздікке ұшыраған соңғы ұшырылымы өткен жылдың 42 айында стратегиялық бағыттағы Александр Невский суасты зымыран крейсерінен аттандырылған еді. Нәтижесінде өткен жылға белгіленген сынақты аяқтау мерзімін тағы бір жылға шегеру туралы шешім қабылданды. Бірақ Ресейдің қорғаныс министрлігі жолы болмаған зымыранды қайта ұшыруды үстіміздегі жылдың мамыр маусым айларына жоспарлап отыр. Алдын ала дерек бойынша олар Ақ және Баренц теңіздерінен жіберілмек. Булава Ресейдің суасты стратегиялық флоты үшін сенімді қаруға айнала ма? Болашақта солтүстіктегі көршіміздің мүддесін қорғай ала ма? Оны уақыт көрсетеді. Назар аударғандарыңыз толық мәлімет бағдарламасы эфирде қайта жүздескенше.